Сәлем баршаңызға, сіздермен Сандыгүл. Бүгін сіздерге үй жағдайында бауырдан жасалатын котлеттің рецептімен бөлісетін боламын. Өте оңай жасалады, құрамы өте оңай және де тез жасалады. Осы бауырды сіздер айлық балаға да берсеңіздер болады, ешқандай зиян емес, нағыз пайдалы рецепт. Ең алдымен бізге керек заттар: бауыр керек болады, және де морковь, үш картоп керек болады, және де осындай жуа керек болады, және де бір жұмыртқа керек болады. Ең алдымен осы бауырымызды алып, ұсақтап турап алатын боламыз. Яғни біз осыны ұсақтап турап блендерден өткізетін боламыз. Немесе үй жағдайында өздеріңізде массировка болса да өткізсеңдер болады. Міне осылай барлығын істеп кесіп дайындап алдым. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Одан кейін осындай блендердің көмегімен осындай етіп өткізіп алдым. Міне осындай сұйықтық тәрізді болу керек. Ендігі кезекте картонымызды дәл осылай кішкене ірілеу етіп турап аламыз. Осылай барлығын блендерден өткізіп алатын боламыз. Яғни бізде барлығы езілген болу керек. Міне осылай барлығын осылай қосақтап турап алдым. Дәл солай морковьді да турап алдым. Мен бұл жерде морковьті, жуаны барлығын бірге араластырып блендерден өткіздім. Сіздер де дәл солай жасасаңыздар болады, немесе жекелей жасасаңыздар да болады. Міне осылай барлығын кесіп алдым. Ендігі кезекте жуамды да дәл осылай кесіп алдым. Достар, менің каналымда басқа да өте оңай жасалатын, үй жағдайында жасалатын рецепттер бар, көрсеңіздер болады. Менің ссылкамды осы жоғарыға тастап кететін боламын. Мені осылай манағы блендер өткізген неме осылай барлығын өткізіп алатын боламын. Мені көріп тұрғандарыңыздай. Және де бұл бауыр кішкентай айлық балаға берсеңіздер болады, өте пайдалы қазіргі таңда. Және де попа деп айтсам да болады, ешқандай майлы да емес, асқазанға да тимейді, жеуге өте ыңғайлы, және де өте тез дайындалады. Міне барлығын осы блендерден өткізіп аласыздар да, осылай жасайтын боласыздар. Және де бір кесе сүт қойдым, және де бір жұмыртқамды қостым. Татымына қарай тұз қосасыздар, және де бұрыш қосып, жақсылап барлығын араластырып аласыздар. Міне жақсылап араластырғаннан кейін 30-35 грамм ұн қосасыздар. Ұнды көп қосып жібермеңіздер, себебі біздің жасап жатқан құймағымыз кішкене сұйықта болу керек. Қатты сұйықта емес, қатты қоюда емес, сұйықта болу керек. Міне осындай тәрізде болды. Мен тағы да осындай бір кесе сүт құйып жібердім, себебі менде кішкене қою болып кетті. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Міне тағы да араластырдым. Міне осындай масса пайда болу керек. Міне осындай масса пайда болды. Ендігі кезекте блендеп пісіретін табағыңызға осылай пісіріп алсаңыздар болады. Міне табағының астына май жағып жібересіздер, яғни май шылықтап пайдаланбайсыздар, тек қана просто жағасыздар табаға. Міне осылай барлығын құйып аласыздар да екі жағын айналдырып пісіріп алатын боласыздар. Өте оңай жасалады, жасап көріңіздер міндетті түрде. Міне осылай барлығын құйып алдым. Енді бір 2-3 минутта уже айналдырып осылай пісіріп аласыздар. Міне достар, сіздер де жасап көріңіздер. Үй жағдайында осы рецептпен өте оңай, және жасасаңыздар комментарий бөліміне бөлісіңіздер. Менде осынша не шықты, бауыр котлет шықты бауырдан. Міне сіздерге бөліп көрсетейін. Ортасы барлығы толық піседі. Сіздер де жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет. Мен отбасыма ұнады, сіздерде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сұрақтарыңыз болса комментарийға міндетті түрде қалдырыңыздар. Міндетті түрде сіздерге жауап беретін боламын. Ас болсын, сау болыңыздар.